Йемендегі жағдай дәл қазір Мысырдың Шарм-эш-Шейх қаласында талқыланып жатыр. Мұнда Араб елдері лигасына мүше мемлекеттер бас қосты. Сонымен қатар осы саммитте Араб елдері қарулы күштерінің ортақ одағын құру мәселесі де талқыланбақ. Бұдан басқа Ливия, Сирия мен Палестинадағы ахуалды әңгіме болмақ. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша осының алдында Мысыр, Йемен президенттері және Сауд Арабиясы королінің арасында келіссөздер өткен болатын. Әзірге кездесу қорытындысы жарияланбай отыр.